Ал британдық шабандоз Челтнемдегі дәстүрлі бәйгенің алдында сәйгүлігіне костюм шалбар мен қалпақ кигізіп алып шыққан. Бұған дейінгі бірнеше жарыста топ жарған аттың ерекше жабуы жұртта таң-тамаша етті. Галстук таққан Морстед есімді айғырға костюм шалбар тігу үшін 18 метр твит матасы жұмсалыпты. Яғни бір адамға шақтап тігілетін киім материалынан 10 есе артық. Тігін жұмыстарын бір ай бойы жүргізген дизайнерлер матаны өлшеп кесу кезінде жылқы үрікпей өзін жақсы ұстаған айтады. Ал Морстедті елдің алдына 20 рет Ұлыбританияның үздік шабандосы жакей атанған Тони Маккой жетектеп жүрді.